Қазақстан жаһанда бейбітшілік болғанын қалайды. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының төрағасы Мирослав Лайчак ядролық сынақтарға қарсы халықаралық күн аясында арнамызға берген сұхбатында осылай деп мәлімдеді. Танымал саясаткер әлемді ядролық сынақтан түбегейлі бас тартуға шақырды. Сондай-ақ ядролық қарудың көзін жою жолында Қазақстанның қосқан үлесін айтып алғысын білдірді. 2009 жылдың 1990-ында Қазақстанның бастамасы бойынша Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы ядролық сынақтарға қарсы халықаралық күнін жариялау туралы шешім қабылдады. Содан бері жыл сайын 29 тамыз, яғни Семей полигонының ресми жабылған күні атап өтіледі. Это очень важный день. Бұл өте маңызды күн. Биыл ядролық сынақтарға қарсы халықаралық күн аясында алғаш рет жоғары деңгейде ауқымды кездесу ұйымдастырамыз. Мақсат ядролық қарусыз бейбіт өмірге қол жеткізудің маңыздылығын түсіндіру. Бұл бағытта Қазақстан елеулі үлес қосты. Сол себепті ел президентіне алғыс айтқым келеді. Көптеген халықаралық келісімдерге қарамастан жаппай қырып жою қаупі бар қарудан бүкіл әлем бас тарта қойған жоқ. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының төрағасы Мирослав Лайчактың айтуынша, ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу туралы шарт 20 жылдан астам мерзімге ратификациялауға ашық. Онда әлі 8 ел қол қоймаған. Я хочу призвать все государства, которые... Әзірше қол қоймаған мемлекеттерді осы істі аяқтап келісімді ратификациялауға шақырамын. Сонда ол күшіне енетін болады. Қазақстанмен бірігіп ұйымдастырғалы отырған шара бұл бағыт бойынша маңызды үндеу болады деп ойлаймын. Қазақ елі бұған үлгі болары сөзсіз. Сіздің ел халықаралық ұйымда маңызды әрі жауапты рөл атқарады. Бұл орайда Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі мүшелігі соған дәлел. Қазақстан мұнда тек өз мүддесін қорғап қана қоймай, әлем бейбітшілікте өмір сүруі тиіс екендігін аңғартты. Жан Сулу Дюсенәлі, Майра Абдрахманова, Ринат Садыров, Нью-Йорк.